сыныпта ата-аналар жиналысы басталды. Сынып жетекшіден не күттіңіз? Кино көреміз деп ойладыңыз ба? Олай болса, біздің сіздерге дайындаған видеомызды попкорн мен тәтті сусындардан ауыз түйе отырып тамашалаңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар? Бірінші оқу тоқсанының қорытынды ата-аналар жиналысына қош келдіңіздер. Бірінші оқу тоқсанында қандай жұмыс жасалды? Фариза Сейітжанқызының сыныппен өткізген сыныптан шаралары бойынша кеңірек келесі репортажды тамашалаңыздар. Ең алдымен балаларымыздың алғашқы тоқсандағы оқу жетістіктерімен қысқаша таныстырып өтейін. Сыныбымызда 23 оқушы, олар Сардар, Фариза және Назерке. Жалпы білім сапасы 52. Бұл сыныбымыздың орташа көрсеткіші. Алдағы тоқсандарда бұл нәтижені жақсартуға толық мүмкіндігіміз бар. Бірінші тоқсанда оқушылардың сабаққа қатысуы, оқу үлгерімі тәртібі назарда ұсталды. Оқушылардың көпшілігі сабаққа қызығушылық танытады, белсенділік байқатады. Оқушылардың сабаққа уақытында келуі, үй тапсырмасын орындау істе олардың нәтижесіне тікелей әсер ететінін атап өткім келеді. Кейбір оқушыларда үлгерімін арттыруды қажет ететін пәндер бар. Сол бағытта жеке жұмыс жүргізіліп жатыр. Құрметті ата-аналар, бала тәрбиесінде мектеп пен ата-ананың байланысы өте маңызды. Сол себепті балалардың күнделікті сабаққа дайындықтарын қадағалап отыру, телефонды шамадан тыс қолдануын шектеу, сынып жетекшімен байланыста болу. Сыныптың арнайы бірге тәрбиелейміз. Жобасы аясында сынып сағаттарының ішінен үлгімен ұлағатқа толы 40 минут бұнна ата-аналармен өткізілген сынып сағаттарын атауға болады. Қалай өткенін келесі видеодан тамашалайық. Алған білімдеріңізді еңбек жолында пайдалансаңыздар, сол қойған мақсаттарыңызға жетесіздер. Соны мақсат қойған еңбек, бірінші білім. Білім алмай, білімнен еңбек екеуі егіз. Білім аласыздар, еңбектеніп, сол еңбектің жемісін көресіздер. Қазіргі жастар арасында смартфонға тәуелді телефонның әр жағында әдемі атамшы өрілген қызығу белең алуда. Адал еңбекті мен енді ерінбе деймін, ешкімнің еш нәрсесін қылма деймін, ешкімге көтеріп айтпадым. Оның барлығы еңбектің арқасы, сондықтан да еңбек етсең емерсің дейді. Жалқаулық ертеңі естейді, жалқаулық болмау керек. Сондықтан да құрметті оқушылар, сіздерге осындай ағай апайларыңыздың жолын берсін. Келесі шара қарттар күніне орай қамқорлық жобасы аясында Назерке мен Нұрсәттің аналары өткізген қарттарым асыл қазынам сынып сағатымен жалғасын тапты. Біздің қарттар күні құттықтағым келіп тұр. Осы өмірге мен анамды алып келгеніңізге жақсы тәрбиелеңіз. Тілімізден аман жүріңді айналайық. Нұрсат, айналайын, осы ханым. Сен қарттар күніне мен мамамды өмірге алып келгеніне өте қатты рахмет. Рахмет, Алла разы болсын. Менің осындай қарттарым бар деп мен есіңе алып құттықтап жатқан жаным менің. Сыныпта сынып сағаттарынан бөлек оқушылар үзіліс кезінде көңілді қоңырау ұйымдастырып жүр. Оқушылар өткізіп жүрген көңілді шаралар келесі видеода.
Қорытындылай келе, ата-ана мен мектеп мақсатымыз бірге, балаларымыздың білімді, тәрбиелі, жан-жақты тұлға болып қалыптасуы. Назар салып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Енді жасанды интеллект емес, сынып жетекшілеріңіз Фариза Сейітжанқызы, сөз кезегі сізде.